жатқан таңым әкеледі шаттықты. Үлінген көзің тәтті, созын келер бұл сәтті мәңгі. Демалыс күннің өзінде шаршап қалатын қазақ елі, қайырлы таң! Осы екеу ұйықтамай ма деп жатқан көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Эфирде Нұрболхан және Нұрбегүл. Бүгін ақпанның 27-сі, жұма, тағы да бір аптаны артта қалдырып, демалысқа да жетіп қалдық. Нұрболхан, осы сен қайта-қайта демалыс, демалыс деп айта бересің. Бұл не, гипноза ма? Нұрбегүл, қазір енді ойлаған нәрселеріңді жиі-жиі айтып тұрсаң, ол материалды түрде іске асады деген. Сондықтан енді мен демалысты күтіп жүрмін, демалыс деп айта бергім келеді, айта бергім. Нұрболхан, сонда мен де өзімнің армандарымды айтып қалаған нәрселерімді айтсам болады ғой, иә? Не айтқың келіп жүр? Маникюр, не педикюр, шуба, көлік, телефон, не айтқың келіп? Айта бер бәрі. Аңдатпа. Осы ма сенің арманың? Жоқ, қазір эфирде аңдатпа болады дегім келіп отыр, ал мен армандарымды ешкімге айтпаймын. Айтпай ақ. Күнбастардың аспаздары жаңа ас мәзірін ұсынуда. Өмірдің қаншалықты ғажап екенін көше бишілері жақсы біледі. Қазақи кәдесыйлар қазір сәнді дүние. Олар қалай жасалады? Күнбастардың апталық конкурсының жеңімпазын білетін боламыз. Экраннан алыстамаңыз. Бүгін жұма, құрметті көрермендер. Жалпы осы аптаның соңы көңіл күйді көтерер жаңалықтарға толы. Біріншіден бүгін жұма, ал екіншіден осы аптада қыс мезгілі аяқталып, көктем келеді. Иә, дұрыс айтасың, Нұрболхан. Шынымен де өте жақсы апта. Алайда көктемнің келуі қыс бойы жатып жеген адамдар үшін оншалықты қуанышты деп айтуға болмас. Не үшін маған қарап айтып отырсың, Нұрбегүл? Мен жатып жеген жоқпын. Енді сәл салмақ жинағаныңды ешкім саған айтпайды, Нұрболхан, негізі. Оны өзімді білем, Нұрбегүл, енді. Сонда да Нұрболхан жатып жеді дегенге қосылмайды мен? Мен тұрып жедім, отырып жедім, секіріп жедім, бірақ жатып жеген жоқпын. Нұрболхан, оны білесің бе, ертең курткаңды, мына үстіңдегі пиджактарын шешкен кезде білетін болады. Оған айыпты мен емес, оған айыпты таңғы тәбет айдары. Неге? Енді адам сондай тәтті қылып істей ма тамақты? Өздерің көрсін. Иә, сондай дәмді қылып дайындайтын таңғы тәбет айдары. Тағы да. Мәрбе, қош келдіңіз. Шонақ құймалы пиде жасаймыз. Қайырлы таң. Бүгін мен көшбасшы пидесін әзірлеймін. Ол үшін алдымен қызанақты майдалап тураймыз, содан соң балғар бұрышын текшелеп кесесіз. Құйма қатырыз. 100 грамдай тартылған етті салып, барлығын жақсылап тұрып араластырып, тұздаймын. Сондай ақ қара, қызыл бұрыштар себеміз. Қатырыз. Не қарыштырды? Не қарыштырма қазы? Бағызымдың ниеті. Пиденің қамырын кешке аштып қойсаңыз, таңертең дайын болып тұрады. Қамырды жайып, ортасына алдын ала әзірлеген етті салып, жан жағын бекітеміз. Ыстық тандырға саламын. Пиде дайын. Ас болсын. Күн бастармен күнімді бастаймын. Күн бастармен күнімді бастайын. Күн бастар. Ле фесто моте енді күн бастаре. Күн бастаре мәстеріне әлі пістінен әне. Күнді осылай бастайын. Көңілді. Құрметті достар, әлемде үш нәрсеге мәңгі қарауға болады. Бірінші оттың жануына, екінші судың ағуына, үшінші күн бастар бағдарламасына. Ұйқыдан енді оянған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Жетінші арнаның күн бастарына қош келдіңіздер. Нұрбегүл, кішкене мына фактыны алып оқып жіберші.
Тез оқы, тез оқы, тез. Тез оқын, я. Мына жерде жазылып тұр екен сонымен. Әйелдер күніне 20 мың сөз айтады екен. Ал ер кісілер 7 мың сөзбен шектеледі. Сонымен не дегенге отыр, Нұрбақан? Енді маған қызық болып тұр, Нұрбеге қараш. Есептеп көрейге, 20 мың әйелдер. Еркектер 7 мың, енді 20 мыңнан 7 мыңды алайық. 13 мың сөзді қайдан аласыңдар сендер? Ауыздарың талмай сөйлей бересіңдер. Енді Нұрбақан, шын айтқанда біздің қыздар енді шай ішіп, сөйлескен жақсы көреміз ғой, әңгімелескенді. Енді Нұрбегүл, менің ойымша, сонша сөз айтып уақыт құртқанша, одан сендер қыздар арасында көре салыңдар. Сол пайдалырақ сияқты. Шынменде, мынау жеңіл, мынау ауыр. Әрдайым жеңіл. Барынша жоғары көтереміз деп, бірден төмен түсіріп қаламыз. Ылғайда қолайлы. Үйде бар заттармен ақ осындай керемет кремді, маскыны дайындауға болады екен. Және тиімді кеңестердің мекені қыздар арасында. Қандай керемет. Күн сайын жетінші арнада. Әрбір отбасына тек қана береке бірлік тілейміз. Әр атқан таң сіздердің шаңырақтарыңызға тек қана жақсылығымен келсін деп тілейміз. Күн бастар мен күн бастар мен күн бастар мен күн бастаймын. Нұрбек, қазір енді біреуге сыйлық жасаймын десең, не көп сыйлық көп енді? Сыйлықтан көп нәрсе жоқ. Иә, дұрыс айтасың. Енді сен сыйлық туралы айтқаныңа қарағанда мүмкін маған сыйлық сыйлайын деп отқан шығарсың. Мен не дейім, домбырам, не дейді болып отырмын мына жерде. Мен айтайын дегенім, енді бұрынғы қазақтар енді бір біріне қандай сыйлық сыйлаған екен деймін да. Енді менің ойымша мүмкін ет сыйлаған шығар. Ол стереотип қой. Онда айтайық та бір біріне құрт, шұбат, бесік, барлығы қазақ дүниелерді сыйлаған деп айтайын. Туф, Нұрбұлхан, қазақта негізі кәдесый деген болған. Мүмкін соны айтып отырған шығарсың. Құман, тұяқ. Сен мен түсінбедің, Нұрбұлхан. Қазір ұрпақтан ұрпақ қайдарын көріп ал, сол кезде бәрін түсінетін боласың. Бахаргүл Төлеген қызы бүгінде асығы алшысынан түскен жан. Ол ата-баба дәстүрін жаңғыртып, ұлттық кәдесейларды нарыққа жөнелтіп отыр. Алтынмен апталып, күміспен күптелген бұл бұйымдар көздің жауын алады. Біздің осы ұлттық тақырыптағы ұлттық кәдесейларды қолға алуымыз осы 2000 жылдан бастаған болатын. Барлық кәдесейларда Қазақстанның тарихы, дәстүрі, мәдениеті, этнографиясына байланысты әзір мыңнан артық кәдесейлердің түрін шығардық. Бұл заттар көненің көзіндей болса да заманына сай жаңғыртылған. Қыз келіншектерге арналған зергерлік бұйымдармен қатар тәуелсіздікті тәуетер тамаша тартулар да осынан табылады. Халқымыздың дәстүрі бар ғой, орама тон болмайды жол болады деген, қуыс үйден құр шықпа деген, сол дәстүрімізді жаңғыртып, әзір ауқымды түрін шығарып отырмыз. Осы уақытқа дейін ұлтжанды қыз Алматыда халыққа тегін қызмет көрсететін өнер мұражайын ашып үлгерген. Ал жыл сайын Астана мен Алматы қалаларында ұлт жауһарлары атты жеке көрмесі өткізіліп келеді. Сондықтан шетелден келген азаматтар Қазақстаннан бір естелік ретінде зат іздеген кезде кішкентай тіпті магнитті болса да ол елдігімізді, ұлтымызды көрсетіп отыр. Бахаргүл Төлеген қызы осы бұйымдар арқылы ата мұрасын насихаттауды көздеп отыр. Еңбегінің бағасын да алып үлгерген. Ең бастысы іскер әйелдер қатарында елбасы қабылдауында болып, 2013 жылы Алматы қаласында өткен жәрмеңкеде үздік тауар номинациясын жеңіп алады. Күн бастармен бірге болыңыз. Күн бастар 7-ші арнада көріңіздер. Әрі қарай көретіндеріңіз. Жапониялық роботтар флешмоб ұйымдастырды. Көше биін игергендердің өмірі ғажап. Апталық конкурстың жеңімпазы анықталды. Оның кім екенін бірер сәттен кейін білетін боласыздар. Құрметті достар, өткен жұмада біздің дәстүрлі конкурсымызда біз сіздерге сұрақ қойған болатынбыз. Пророк фильмдегі оқиғалар қай қалада көрсетілген?
Дұрыс жауабы Лос-Анджелес қаласы болатын. Осы жауапты алғашқы болып, Дастан есімді көрерменіміз бізге қоңырау шалып, дұрыс жауабын айтты. Олай болса Дастанды құттықтаймыз. Дастан, сізді шын жүректен құттықтаймыз. Сіздің мінекей мынандай керемет сыйлыққа ие болдыңыз. Сіз сыйлығыңызды 7-ші арнаға келіп алып кетсеңіз болады. Иә, құрметті достар, егер осындай сыйлыққа ие болғыңыз келсе, онда Нұрболханның сұрағына жауап беріңіздер. Онда дайын болыңыздар. Ертең сенбі күні 7-ші арнада «Стар Перси» фильмі көрсетіледі. Ондағы оқиға төрт дос туралы. Билли, Пэдди, Сэм және төртінші кейіпкердің есімі кім? Соны тапсаңыздар, сіздер мынандай керемет сыйлыққа ие боласыздар. Құрметті достар, мына төменде көрсетілген телефонға жауап берсеңіздер, кім бірінші болып дұрыс жауап береді, соған мінекей мынандай сыйлықтарды беретін боламыз. Та-да! Мен күнімді күн бастарымен бастаймын. Күн бастар! Бүгін ақпанның 27-сі жұма. Дәл осы күні 1997 жылы Долли есімді қойдың клоны жасалыпты деген ақпарат жарияланды. Осы ғылыми жаңалықты жасаған ғалымдарға рахмет айтқым келеді. Неге? Енді өзің ойланып көрші, Нұрболхан, клондау деген негізі жақсы дүние ғой. Мысалы, мен ұйқыдан бүйтіп деп оянып жатырмын, ал менің клоным сенің жаныңда отыр. Күшті емес пе? Нұрбигүл, сенің ойыңша осындай идея келген сен жалғыз адаммын деп отырсың ба? Кім тағы да? Байқамай отырсың ба? Отырмын ғой мен. Менің клоным деген жай клон емес, менің клоным робот клон. Біле білсең, менің клоным мен өзім қаласам. Нұрболхан, қойшы енді ойнамашы. Нұрболхан деймін. Құрметті көрермендер, келесі біздің сюжетіміз. Ей, не болды? Шошты адам. Жай қарасай, тікелей фир емес пе? Нұрболхан қайда? Ей, отырмын ғой, мен Нұрболхан. Оны сен тексеп көрем онда, Нұрболхан. Тексер? Қазір бізде қандай сюжет? Аригато, атоко, оно казано, ойеге, нопикара, о, начикара, сюжеті, работам бәрі дұбы. Не деп отырсың, Нұрболхан? Жапониядағы билейтін роботтар туралы сюжет дейм. Бір әуен мен бір сарында бірдей қозғалуды талап ететін флешмобтар соңғы кезде сәнге айналды. Ол кез келген мерекенің көркін қыздырып, әр қонақты ортаға үйіріп әкетеді. Ал бірдей билейтін роботтарды көріп бедіңіздер. Салмағы бір келі, биіктігі 34 сантиметрлік 100 робот осылайша мүдірместен 3 минут билеп шықты. Бұл сүйкімді құлтемірлер Токио университетінің оқытушысы Таматака Такахашидың қиялынан туған. Оның әр бірін жинау үшін ғалымға 1,5 жыл қажет болған екен. Өткен Роби есімді роботтың бөлшектері жапониялық журналдың әр санында бөлек-бөлек келетін көрінеді. Мұндай құлтемірлер қазір ешкімді таңғалдырмайды. Көптеп жасалып жатыр. Ал олар көп, әрі билейтін болса қызық болар еді деп ойладым. Әр қайсын жинауға маған 18 айдан қажет болды. Бұл робилардың әр бірі 1,5 ақш долларына бағаланып отыр. Жалпы жапон халқы қартайып бара жатқандықтан осындай роботтарға сенім арта бастапты. Олар адамды алмастырмаса да тұрмыста, өндірісте көмекке жарап қалған. 2020 жылға қарай құлтемірленген техника нарығы Жапонияда 27 мың долларға жетеді деген болжам бар. Ал ардақты ағайындар, мына бүгін атқан таңдарыңыз қайырлы болсын, жақсы жаңалықтар болсын. Ерте тұрған жігіттің ырысы артық деп бекер айтпаған, әйелдің бір ісі артық деп. Сондықтан әрбір азамат әйтеуір ерте тұрып қимылдап әрекет жасаса бір жақсылығын береді деп ойлаймын. Сондықтан тірліктеріңіз алдыға баса берсін, ойлаған армандарыңыз бәрі орындалсын, ел аман болсын, жұрт тыныш болсын.
1997 жылы дәл осы күні Ирландияда ажырасуға болады деген заң шығыпты. О, байғыс ирландықтара енді. Осыған дейін ажырасамай жүрген шығар, е? Нұрбұлхан, ажырасу тақырыбы еш күлкілі емес. Және әзілдесетін дүние де емес ол. Осы айызақ мүлдем кәдімгі әзіл түсінбейді бар ғой. Қош. Енді өзің ойлап қарашы енді. Кәдімгі енді ұзақ өмір бірге өмір сүрген кәдімгі ирландық ата мен әжені алып қарайды. Ажырасуға болмайды. Екеуі ажыраса алмай 50 жыл бірге тұрған. 97 жылы заң шыққаннан кейін шал тұрып, о, ирландық құдай, көп-көп рахмет саған деп орнынан, енді ажырасам деп орнынан тұрып, енді шаршап қалып, қайтадан бел ауыр отырып жаңағы енді кемпірге қарап тұрып, қарындас, атың кім деп танысса. Нұрбұлханның сонда ұмытып қалған ғой, иә? Әзіл түсінгенін көрініп тұр. Енді әрине мен түсінем, өйткені мен Кизетландияны күнде көрем. Сарказм. Ее знает и младый стар. Келинка Сабина, суперстар. Они здесь все какие-то чеканутые. С понедельника по пятницу на седьмом. Полная версия приключений самой любимой невестки страны. Кизетландия. Перезагрузка. Жетіншіна көрермендеріне тілейтінім, аратқан таңдарыңыз бақытқа, шаттыққа толы болсын, еліміз тыныш болсын, ел басымыз аман болсын, қазағымның жерінде тыныштық болсын. Көрермендерге тілегім, қазақ халқына тілерім, әрқашанда күндеріңіз ашық болсын, үйлеріңізде кішкентайларыңыздың басына Алла тағала береке берсін деп тілеймін. Жасай беріңіздер, еліміз тыныш болсын, осы кішкентай ғана өмірде күліп ойнап жүре беріңіздер. Қайрат Нұртастан, сәлем. Мен саған, Нұрбұлхан, бірден телефон соқпайсың ба? Енді қайықтан білеміз, қайдан білеміз, ол өз айтқалы енді келіп бірге дивизияны көрсетіп кетемін деді. Мен қайдан білесің, сеніп қалдық қой. Сен де қатырасың. Құрметті достар, бүгін бізде қонақта тамаша би жаттықтырушысы болу керек еді, бірақ кейбір адамдардың кесірінен қонағымыз келе алмай қалды. WhatsApp-қа да жазып қонақ шақыра ма кісі? Қойшы енді, Нұрбек, соның істейтін дивизияны билер мен ақ істеп беремін, соның бар ғой. Ал, істеп көрсет ал. Көрсетем. Как көрсетшесің? Көрсетем. Көрсет. Көрсетем. Керек десең, мен істейтін дивизияным сол істей алмайды да, сол білесің ба? Ал. Йоу. Йоу. Вот так. Йоу. Мына дивизияларыңды анауыңды көрсетемін. Айтпақшы, ол билеп білмейді, білесің ба? Қойшы, Нұрбұлхан, бол, жарайды, отыр орныңа. Жарайды, бол деді, Нұрбұлхан. Қазір біздің Айханым дайындаған сюжетті одан да көріп алғаның дұрыс болар. Сюжетті? Иә. Сен мына жерде мен асылда билеткенше бірден сюжет көте салмадым ба онда? Билеткенше? Нұрбұлхан, сен биледім деп ойлап тұрсың ба не? Ана жерде бір қамыстың қимылдағаны ма, йо-йо-йо деп бірдеңелер жасадым ғой, түсініксіз. Қойшы, Нұрбұлхан. Айғаным менен артық билет деп тұрсың ба? Сол айғаным менен де артық биле алмайды, сол бар ғой. Олай болса, құрметті достар, біздің айғаным дайындаған өмір ғажап айдарын тамашалайық. Биле алмай қалса екен. Фильміндегі мына өзінді есіңізде ме? Иә, 80-ші жылдың жастарын елең еткізіп, сәнге айналған би емес пе? Брейкданс әлі күнге дейін танымалдылығын жоғалтқан жоқ. Афроамерикалықтар ойлап тапқан өнерде дәстүрлі түрде сайыста өткізіледі. Яғни батыл. Біздің қазақстандық брейкданс бишілері 2010 жылы әлемдік байқауларда бой көрсетті. Олар кімдер? Кореяда өткен чемпионатта 3-ші орын еленген Әділет пен Дәулет Анарбековтер Францияда да жүлделі орынға ие болды. 2012 жылы күміс жүлдегер атанған олар қазіргі таңда Simple System деп аталатын топтың мүшелері. Би брейкданс өзіңді көрсетуге тамаша мүмкіндік. Ендеше еркіндік әлеміне кеттік. Дәулет, Әділет, сіздерге көше би несімен ұнайды? Бізге көше би өз еркіндікпен ұнайды.
өйткені шекасы жоқ, қағидасы жоқ, осы биде, басқа биден қарағанда. Осы биде біз өзімізді еркенсіземіз. Көрсетесіздер бе бірек қақиын? Әрине. Келіңіз, бәр. Брейк-дансын тілмен айтқанда, егер де сізді біреу батылға шақырса, ұялмай-ақ қара жорғаның қимылдарымен билесеңіз болады. Бастысы ритмді сезіну. Келе бермес таңғайға, дәл сондай күн қайда, ойнаңыздар жамаға, билеңіздер мұндайда. Күйбен түршіліктен шашасаңыздар, брейк данске келіңіздер. Күн бастар, бұл әнім тек саған, халқым тыңда, тыңда, тыңда. Күн бастар, ұнайсың сен маған, халқым тыңда, тыңда, тыңда. Ой, бұлай мен де биле аламын ғой, Нұрбегіл. Нұрбұхан, абырой барда, намыс барда тоқтай сал. Рас айта, мен билеңізді қыздар шулайтын кәдімгідей. Тек қыздар емес, бүкіл адамзат шулайтын, Нұрбұхан. Нұрбегіл, келе шоу мен саң міндетті түрде билеп берем, сол кезден есімнен там құлайсың кәдімгі. Нұрбұхан ба? Есімнен кәдімгідей күлкіден тақ болаймын, Нұрбұхан. Сен билейм деп жүргеніңе бар, Нұрбұхан. Ооо, айтпай ақ қойын. Арықтайым, фитнеске барам, майлы тамақ жемеймін, жүгіремін, кітапты көп оқиым деп айтып жүргенің қай уақыт болды? Қанша уақыт болды, Нұрбұхан? Сен кәдімгідей мен орындалмаған арман уәделерімді тізіп жүрген адам сияқты айттың ғой кәдімгідей? Дәл айттың, міне қазір. Уәделерімді тізіп жүрсің ба? Міне. Уәде беремін, келесі жолы жүзіп үйренемін. Міне. Нұрбегіл, енді осы жерден тоқтасал, енді... Келесі жолы уәде беремін, ағылшын тілін үйренемін. Көрімендерін көнші айтпайды шарсың соның бәрлерін? Уәде берем, келесі жолы суда жүзіп ағылшынша сөйлейм. Осы жерден доғары, құрметті көрімендер, біздің бағдарламамыз өзім мәресіне жетті. Уәде беремін. Нұрбегүлден осыдан кейін 2 жыл алдын алған қарызымды төлеймін. Доғар енді, Нұрби. Жетер? Жетер? Әлі де 367 уәдең бар, Нұрбұлхан. Олай болса, құрметті достар, осымен бағдарламамызды тәмамдаймыз. 7.30-да, 8.30-да, 7-ші арнамен бірге болыңыздар. Аман сау болыңыздар. Дүйсенбі күні көретіндеріңіз. Өмір ғажап айдарында үстел теннисін үйренеміз. Нұрбол Балапановтың таңғы сәлемі. Осы және басқа да қызықтар күн бастарда. Қапы қалма.